Бәріңе сәлем. Үкіметте бір министрліктің аты өзгеріп, жаңа министрлік құрылды. Сосын бірнеше министр орнын ауыстырды. Желде осы өзгерістерді талқылап, бәрі шулап кетті. Көбі Думан Смақов сияқты қосылғыштардың орны ауысқанымен, қосынның мәні бәрібір өзгермейді деп жазып жатыр. Медет Рахымбаев та министрлерді қандай логикаға сүйеніп ауыстыратыны жұмбақ болып қалатын шығар осы деп түсінбей отыр екен. Серік Қазы Көкенай, біздің министрлер универсал ғой, біресе ана салаға, біресе мына салаға министр болып жүре береді деп айтады. Танат Намазбай, министрліктердің атын өзгертіп, ребрендинг жасай бергенде не өзгереді сонда деп сұрақ қояды. Ал бұндай сұрақтарға Досым Сәтбаев жауап бергендей болып, жаңа министрлік Қытайдан көптеп инвестиция тарту үшін құрылып жатыр деген ойын айтыпты. Досай Кенжетай, министрліктер жауған күн деп отыр екен. Ол ақыры рухани жаңғырып жатыр екенбіз, онда рухани қорғаныс министрлігінде құрайық деп әзілеп жазып қойыпты. Сонымен бүгінге осы, Азаттықтың желідегі парақшаларына лайк басып, пікір жазып тұруды ұмытып кетпеңіздер. Келесі кездескенше.